Шымкенттіктерді төтеншіліктердің дабылы дүр сілкіндірді. Тосына келген құтқарушылар Фиркан сауда орталығындағы жұртты лезде далаға шығарып, өртті сөндіруге жұмыла кірісіп кетті. Үлкен сауда орындағы қызыл алауды сөндіру үшін 80-ге жуық өрт сөндіруші мен 12 техника жұмылдырылды. Дер кезінде жасалған қимыл әрекеттің арқасында мамандар оқу-тактикалық жұмыстарды ойдағыдай өткіздік дейді. Өрт-тактикалық жаттығу жүргізіліп жатыр. Аталған жаттығуда біздің жеке құрамның әскери дайындығын нығайту және өрт орын алған жағдайда осы ойын сауықтыру орталықтағы адамдарды қауіпсіз жерге шығару бойынша машықтау жұмыстары жүргізілуде. Мұндай жаппай алдын алу жұмыстарына Ресейдегі Кемерово қаласындағы қайғылы жағдай себеп болған. Сауда орталығында болған оқыс оқиға кезінде 64 адам қаза тапқан. Олардың басым бөлігі балалар. Тексеру кезінде анықталғандай, сауда орталығында өрт кезінде қауіпсіздік шаралары сақталмаған болып шықты. Өзге елдегі қайғылы жағдай көпшілікке сабақ болып отыр. У нас по городу три кинозала. Один из них находится в ТРЦ Фиркан-Сити. Сегодня мы практически увидели, как пользоваться эвакуационными путями в торговом центре Фиркан-Сити. Все эвакуационные пути, выходы были открыты. Оқу-жаттығу жұмыстарын жүргізген мамандар екі сауда орталықтағы қауіпсіздік шаралары талапқа сай деген қорытындыға келді. Көпшілік шоғырланған орталықтарда әлі де алдын алу жұмыстары жалғасады.